Жол еркелікті көтермейді, жемқорлықты көтереді деген ел аузында жаңа мақал жүр. Халық айтса, қалт айтпайды. Мысқыл болса да, қышқылдау екен. Бұл мақалдың келесі тақырыпқа қатысы болмауы да мүмкін. Болмаса екен деп те тілейміз. Өткені Атыраудағы тозған 25% жолды қалпына келтіруге 272 миллион теңге аздық етіп отыр деген ақпарат келді бізге. Енді қанша керек? 750 миллион деседі. Мешінен дөңгелегіне дөңгелек қалмайды. Қада бойын бәрі бұзылып, сынып. Бір қыстың өзінде екі рет көлік жөндеген шығармыз. 30 жылда опа-далап жаққандай жайғана жамалып жүрген жолдар сыр бере бастаған. Тіпті күрделі жөндеуді қажет етеді. Ал жауаптылардың жоспары қандай? Атыраулықтар алдағы уақытта жолсыз қалмай ма? Келесі материалдан көрейік. Атыраудағы күніне мыңдаған көлік жүретін мына айналма жолдың салынғанына 30 жыл болған. Бірақ содан бері күрделі жөндеу жасалмапты. Жыл сайын жамап жасқағанымен ешқандай пайда жоқ. Жаңбыр мен қар суынан кейін қайта бүлінеді. Қала ішіндегі жолдардың көбі осындай. Орталық көшелерден де күй қашқан. Жыл сайын жөнделетін жолдың сапасына жүргізушілер де наразы. Бүкіл жолдар жүртесік болады қалан. Қайсыз, қай жеріне барсаңыз да. Мына машинамен жүресің. Мысалы деген, не жолдың арығына суда кетпейді. Но на жалған салынған жолдар машинаның дөңгелегінде қада ойымызды қоймайды. Жүресің жол. Но қашатын жер жоқ бар ғой. Кейбір жерлерінде мен бәрін бірдей жоққа шығармаймын. Кейбір жерлерінде қашатын жер жоқ вообще. Амал жоқ. Дөңгелегіңді ортаға салып жүресің, и қада ой содан кейін кетеді. Сөздің шыны керек. Қаланың ішінде жүру мүмкін емес болып кетті. Машинаның дөңгелегіне дөңгелек қалмайды. Қада ойын бәрі бұзылып, сынып. Бір қыстың өзінде екі рет көлік жөндеген шығармыз, екі үш рет. Жолдардың бұлай бүлінуі күтіп ұстау жұмыстарының жүргізілмеуінен болады дейді жол сапасын тексеретін мекеме. Былтыр жауапты мамандар 169 тексеріс жүргізіп, бірнеше қателікті анықтаған. Мердігер мекемелер олқылықтың орнын толтыратын болыпты. Жалпы жол жабындысында ең бастысы бірінші жарық пайда болады. Ол жарықты уақытында шайыр құйылмағандықтан ол кейін ойыққа айналады, сөйтіп жол бүлінеді. Сол себепті қаланың ішінде толыққанды жүргізілмейді күтіп ұстау жұмыстары. Сол бас себептердің бірі сол. Және қар тазалау уақытында жүргізілмейді. Ол қар ерігесін су асфальтқа сіңеді. Сол себепті ойық пайда болады. Атыраудағы қала ішілік жолдардың ұзындығы 1635 шақырым, оның 25% тозып тұр. Жергілікті әкімдік биыл 55 шақырым жол салып, 20 шақырым жолды қайта жаңғыртуды жоспарлап отыр. Ал тозығы жеткен жолдарды қалпына келтіру үшін бюджеттен 272 миллион теңге бөлінген. Бірақ әлі 750 миллион теңге қаражат керек дейді жауаптылар. Қар еріп, көптеген ойыстар пайда болып жатыр. Бұл бағанағы айтып кеткенім. Ұзақ мерзімде бағанағыдай күрделі жөндеуді қажет етіп отырған жолдар. Бұл жолдарға енді ағымдағы жылы ағымдық жөндеуге күні бүгінде 272 миллион 300 мың теңге бөлініп, ағымдық жөндеу жұмыстары жүргізілетін болады. Жалпы қала шеңберінде күні бүгінде санағанда 75 мың шаршы метр ағымдық жөндеу жүргізілетін ойыстар анықтап отыр. Қаладағы көпірлердің де жағдайы мәз емес. Жыл өткен сайын тозып барады. Мысалы, орталық көпірге күрделі жөндеу соңғы рет 20 жыл бұрын жүргізілген екен. Тұрғындар қалашығы мен Авангард ықшам ауданын жалғайтын көпірде шұрық тесік. Жылда жамағанымен жүргізушілер қайырын көрмей келеді.